Саламатсыздар, мақамет студенттер, назарларыңызға 11-12 дәріс бөлшектердің ыдырауы және соқтығысы. Дәрісте қарастырылатын сұрақтар бөлшектердің ыдырауы, бөлшектердің ыдырау энергиясы, бөлшектердің серпінді соқтығысы. Яғни, ешбір сыртқа әсерсіз бір бөлшектің екі құраушы бөлшекке өзінен өзі ыдырауын қарастырайық. Бұл екі бөлшек ыдыраудан соң бір-біріне қатысыз, тәуелсіз қозғалсын деп есептейді. Бөлшек ыдыраудан бұрын тыныштықта тұр деп есептейміз. Импульстің сақталу заңы бойынша ыдыраудан кейін пайда болған екі бөлшектің импульстерінің қосындысы 0-ге тең. Яғни бөлшектер ыдыраған соң бағыттары қарама-қарсы, ал шамасы бойынша тең импульстермен екі жаққа ұшады. Олардың абсолют шамасын P0 деп белгілейді. Сол кезде, яғни P импульс векторы P1,0 плюс P2,0 векторларын қосындысына тұрады. Мұндағы P1,0 ыдыраған бірінші бөлшектің импульсы, P2,0 екінші бөлшектің импульсы ыдыраған. Яғни бастапқыда бөлшек тыныштықтағы саналы жүйесінде деп есептегендіктен, P импульсіміз 0-ге тең. Олай болса, төмендегідей өрнекте жазамыз, яғни P1,0 мен P2,0 қосындысы 0-ге тең. Бұдан P1,0-ымыз минус P2,0-ге тең. Немесе олардың модульдері бір-біріне тең болады. Яғни бірінші және екінші ыдыраған бөлшектердің импульстерінің шамасы және тыныштықтағы тұрған бөлшек импульсі шамалар жағынан тең деп айтуға болады. Бөлшектердің ыдырау энергиясын қарастырайық. Тыныштықта тұрған бөлшектің механикалық энергиясы 0-ге тең деп есептейміз. Ыдыраған кезде ол 0-ге тең болмайды. Яғни бірінші бөлшектің энергиясы, кинетикалық энергиясы m^2 бөлінген 2, екіншісіндікі де сәйкесінше осылай жазылады. Яғни мұнда ыдырау энергиясы бастапқы бөлшектің ішкі энергиясының, яғни кейіннен пайда болған екі бөлшектің ішкі энергияларының айырмаларынан тұрады. Яғни U энергиямыз, ыдырау энергиямыз бұл 0-ге тең болмайтындығын көреміз. Енді ары қарай энергияны импульс арқылы жазамыз, яғни бірінші және екінші бөлшектердің ыдыраған бөлшектердің энергияларын. Яғни бұған дейін біз олардың шамалары тең деп айтып кеттік. Яғни сол өрнекті ескеретін болса, біз энергияны, ыдырау энергиясын мына төмендегі формада жазаламыз. Ол P0² бөлінген 2m^2 тең. Ыдыраған кезде бөлшек импульстері бірдей болғанымен олардың жылдамдықтары әртүрлі болады. Яғни вектор ыдырау импульсінің векторын жазатын болсақ, бұл жерден V1,0-ды P1,0 бөлінген M1-ге тең, V2,0 P2,0 бөлінген M2 деп аламыз. Енді бөлшек ыдырауға дейін V жылдамдықпен қозғалсын, яғни лабораториялық санақ жүйесінде, ал массалар центр санақ жүйесіндегі жылдамдығы минус V1,0 және V2,0. V1,0 және V2,0 минус емес. Так, ыдыраған бөлшектердің тек біреуін ғана қарастырайық, яғни Галилей түрлендірулер арқылы жазатын болсақ, V жылдамдық векторымыз 2 жылдамдық векторларының қосындысынан тұрады. Үлкен V, яғни ыдырауға дейінгі және V0 векторы. Бұл жерден біз үлкен V векторын сол жаққа өрнекін шығару арқылы V0 векторын
қалдырамыз. Бұдан в0 несі модулін алатын болсақ, в0 квадраттың в квадрат плюс үлкен в квадрат минус 2 в үлкен в косинус тета 1 екендігін көрімізге болады. Енді әрі қарай в үлкен в жылдамдығымыз в нөлден кіші болған жағдайды қарастырайық. Яғни тета бұрышымындағы лабораториялық санақ жүйесінен ұшып шығу бұрышын береді. Тета нөл инерция центрі арқылы санақ жүйесінен ұшып шығу бұрышы. Осы екеуінің байланысы көрсететін болсақ, яғни мұнда в синус тета да альфаға тең, в нөл синус тета да альфаға тең деп айта аламыз. Яғни бұл жерден енді біз в синус тетаның в нөл синус тетаға тең болатындығын көреміз. Әрі қарай біз қатынастарын аралауға синус тетаны косинус тетаға тангенс тетаның төмендегідей өрнек арқылы жазатындығын шығарып алуымызға болады. В енді үлкен в0 болған жағдайда бөлшек алға қарай ұшып шығады, яғни тета бұрышы тета максимумнан үлкен болады. Бұл кезде синус тета максимумымыз в0-дың баға қатынасын көрсетеді. Инерция центр санау жүйесінде барлық ыдыраған бөлшектер бірдей энергияға ие, ал олардың ұшу бағыттары изотропты. Бұл бөлшектердің бастапқы бағыттарының хаостығынан шығады. Д, О, 0 денелік бұрышта ұшып келе жатқан бөлшектердің үлесі осы бұрыштың элементіне тәуелді болады. Яғни ДН0, Н. Бөлшектер санының денелік бұрыштағы жалпы бөлшектер санына қатынасы Д, О, 4 бөлінген 4 пиді береді, немесе 2-ден 1 синус тета 0, д, тета 0 бөтен. Бөлшектердің серпімді соқтығысын қарастырайық. Егер 2 бөлшектің соқтығысы кезінде олардың ішкі күйлері өзгермесе, онында соқтығысуды серпімді деп есептеуге болады. Осындай соқтығысу кезінде энергияның сақталу заңын қолданғанда ішкі энергияны ескермеуге болады. Яғни инерциялық санақ жүйесі үшін екі бөлшектің соқтығысуын, серпімді соқтығысу жағдайын қарастырайық. Осы инерциялық санақ жүйесінде екі дененің соқтығысу кезінде екі дене инерция санақ жүйесінде тыныштықта болады. Соқтығысуға дейінгі инерциялық санақ жүйесіндегі денелердің жылдамдықтарын в1,0, в2,0 деп белгілейміз. Ал лабораториялық санақ жүйесіндегі жылдамдықтары в1, в2. Олардың байланысын төмендегідей бөлігіне түрлендіру арқылы төмендегідей көрсете аламыз. В1 және в1 штрих. К, К штрих санақ жүйелеріне қатысты жылдамдықтардың түрлендірулерінен біз в жылдамдықтың, салыстырмалы жылдамдықтың төмендегі келесі өрнегін көреміз. Яғни импульстің массаға қатынасы жалпы бұл m1 v1 плюс m2 v2 бөлінген m1 плюс m2. Яғни бұл жерде m бөлшектердің массалары. Яғни бөлшектің серпімді соқтығысу кезінде суреттен көріп отырғанымыздай, бір-біріне екі бөлшек соқтығысқанда олар тета бұрышпен ауытқиды. Яғни п импульсы п1,0 бөлшек, п1,0 штрих импульске ие болады, п2,0 бөлшек, п2,0 штрих импульске ие болады. N екі бөлшектің соқтығысқанынан кейінгі жылдамдықтарының бағытын көрсетеді. Яғни
Мында үлкен бой, екі санау жүйелерінің салыстырмалы жылдамдығын береді. Соқтықсықаннан кейінгі жылдамдықтарды біз төмендегі формада жазамыз. Және V1'V2'. Соқтықсықаннан кейінгі жылдамдықтар сәйкесінше бағыттары. Қарама қарсы бағытта, бірақ бірге бұршыға ауытқайды. Инерциялық санау жүйесінде бөлшектің соқтығысқанынан кейінгі жылдамдықтарын төмендегі теңдеулер жүйесі арқылы жазып, бұдан M1 көбейтілген M2 бөлшектің бөлімінде M1 плюс M2 келтірілген массаны береді. Әне осы M1-ні радиусқа теңдеп алып, шеңбер диаграммасын да қарастыруға болады. Жаңа бөлшектердің соқтығысу жылдамдықты шамаларының мен бағыттарының мәні. Және OC деп отырған радиус, яғни M1-ға теңдеп аламыз. Бұл жерден AO және OA кесінділерін қарастыратын болса, олар сәйкесінше мынадай өрнектерге тең болады. АО тең М1 плюс М1 бөлінген М1 плюс М2 жақшаның ішінде P1 плюс P2 импульс векторларының қосындысынан тұрады. Сәйкесінше ОА векторы М2 бөлінген М1 плюс М2 жақшаның ішінде P1 және P2 векторларының қосындысынан тұрады. Осыдан біз V2 векторы 0-ге тең деп есептеп, яғни V деп отырғанымыз сондай векторы V1-дің өзіне тең деп алатын болсақ, осы жерден біз P1'P2' соқтығысқаннан кейінгі екі бөлшектің импульстерін жаза аламыз. Егер M1 бірінші бөлшектің массасы, екінші бөлшектің массасынан кіші деп есептейтін болса, онда бізде А нүктесі шеңбердің ішінде жататындығын байқауға болады. Екінші жағдайда M1 үлкен M2 деп қарастыратын болсақ, онда А нүктесі шеңбердің сыртқы бөлігінде жатады. Т1 және Т2 бұрыштары бөлшектердің соқтығысқаннан кейінгі бастапқы бағыттан ауытқу бұрышын береді. Және Т0 бұрышы Н0 бағытымен бірінші бөлшектің инерциалдық санау жүйесіндегі бұрыл бұрышын береді. Және Т1 мен Т0 мен Т1 арасындағы байланысты суреттен арқылы біз жаза аламыз. Тангенс Т1. Әрі қарай біз ОЦВ теңбүйірлі үш бұрышынан С және В бұрыштарының теңдігі арқылы Т2 бұрышын табуымызға болады. Және олай болса, біз соқтығысқаннан кейінгі бөлшектердің жылдамдықтарының абсолютті мәнін жаза аламыз. V1' және V2' жылдамдықтардың мәнін жаза аламыз.